Мә, жеттім ба, не? Неге қайтып секіремін? Хей, йоу, достар, барлықтарыңа сәлем! Бүгін біз Семейға баратын боламыз бүгінгі видеода. Кеттік. В общем, біз Семейға қалай барамыз? Мә, сетім ұстамай тұр, қараңдар, мыналардың бәрі қатып тұр менде. Достар, менің сетім ұстайды. Қазір ұстаған кезде, достар, видеоны бастаймыз. Мә, мыналарды қараңдар, ұшатын кілем алған ғой. Бізде қанша карпет? 80, 14 робукс па бізге, достар? 11 робукс па? Сондықтан үш ақ робукс жетпей қалды. До конца бүгін донатпен барған қызықсыз болып қалады, достар. Сондықтан до конца барамыз. Чекпоинт ала алмай жатырмық қой, достар. Біз негізі чекпоинт алмай ақ ұтамыз деген ойдамын. А енді ал, бәсе, бәсе, достар, бәсе. Достар, әр өткен сайын теңге береді. Бізде ананың үстінде, в общем, достар, Семей бар ғой. Қазір видеоның соңына шейін қарасаңыздар, Семейді көре аласыздар, достар. Сондықтан видеоның соңына шейін қараңыздар. Мә, мә, достар, мына, бәсе, бәсе, мынаған мен әшейін секіріп кетемін ғой. Иә, достар, бүгінгі видео өте қызықты видео, сондықтан лайк басып тіркелуді ұмытпаңдар. Достар, сіздер үшін менен контент, сіздерден лайк және комментарий. Достар, неге болмай жатыр? Мен анау өте алмай жатырмын ғой, қарасаңдаршы. Қалай шықты мынау? Қалай шықты? Мә, достар, қалай шығып кетті анау? Өрмелеп кете салды ма дедім ғой. Так, достар, бізге бір бәле қылып шығу керек. Көмектесші, өу. Мә, шоны, а, осылай бір бәле қылып шығып кету. Ай, достар, жерге түсіп кеткенше. Бізде ең бастысы чекпоинт бар. Біз чекпоинт басты, иә. Сөйтіп, а, секіре берсең, в общем, болады екен ғой. Өйстіп тұра беріңіз, достар, қараңдар. Видеоның соңына шейін, достар, түсіретін боламын. Сіздер лайк басуды ұмытпаңыздар. Мә, мынау неге? Мұнда қараңдар, достар, free item деп тұр ғой. Соны қазір аламыз. 7 минут күтсек болды, достар. 7 минут күтсек. Мә, достар, тұра берсек, шыға алмаймыз ғой біз. Бүйтіп деп өрмелеп кетті ғой. Жайлы біреу қалай өрмеледі? Мына жақтан секіре берейік. Достар, қазір міндетті түрде біз шығатын боламыз, достар. Или біз карпет деген затты алып көреміз ба? Или спид қанша, достар? Мә, достар, спид. Спид деген ол скорость па или қатты секіру, достар? Спид па? Орысша қатты білмейді екенмін. Давай, достар, сіздер үшін бір донатымда сіздер үшін, достар, құрттым. Ал мен алдым ба? Мен қатты секіретін ба? А, жоқ. Мә, достар, қатты жүгіретін ба, не? Жоқ, достар, мына қатты жүгіретін. А, болды, болды, мына, достар, әшейін шығып кете салдым үстінен. Қараңдар, қараңдар, мынаны пайдалы кетеді, достар. Мынаны қараңдар, секіретін алмасам да, осыны алдым. Зато біз қазір секіретін арзан болса, алып кете саламыз. Ей, мына чекпоинт алдық, ең бастысы, достар. Біз ең бастысы чекпоинт алдық. Ей, достар, секіретін мынау граффити деген секіретін екен ғой. Үшке осыны аламыз енді, достар, үш донатқа. Достар, мында бәрі арзан екен. Сіздер үшін мен барлық донатымды құртып жатырмын ғой, достар. Мына секіретін болса екен, иә, секіретін. Достар, мынау не? Ей, достар, рахат, секіретін алдық қой әйтеуір. Чекпоинттар алынбай жатыр ғой, достар. Сетім ұстамай жатқан. Ей, мә, достар, чекпоинт ала алмай қалдық қой. Бізде қазірге 375 теңге бар, достар. Бізде әзірге 375 теңге бар. Бізде әзірге 300. Чекпоинттерді алып жүрейік міндетті түрде, достар. Чекпоинттерді алып жүру керек. Чекпоинт алмасаң, құласаң, бітті ғой, достар, дұрыс па? Бізде қазір осы 20-шы чекпоинт алыптық, бізге 41-ші чекпоинт керек. Е, достар, мына үшін біз по-любому донат құртуымыз керек екен ғой. Қарасаңдаршы, мынаған секіріп әшейін, қараңдар, әшейін секіріп мынаған ешкім шыға алмайды деп ойлаймын, бір бірінің үстіне шықпаса. Мынау мына жақтан қалды. Біз до конца жетеміз деп тұрмыз. Мә, достар, 20-дан қалдық па, не? Егер, достар, 20-дан қалмаймыз, біз донат салып, до конца сіздер үшін соңына дейін жеткізетін боламыз, достар. Так, фейк, мынау не, достар? Так, 500 coins деген затты берді, достар. Осындай коинға не зат ала аламыз? А, шоп деген бар екен ғой. Бізде карпет бәрі алмас секілді, достар. Давай, мынау крейбл деген үш донат, достар, аламыз ба? Достар, сіздер үшін тағы, достар, ең соңғы донатымды ұрттым енді жақында. Достар, мен приватыма кіргілерің келсе, тіркелуді ұмытпаңдар, достар. Давай, давай, секір анаған. Давай, давай, секір. Ой, не болды, достар, бұл? Біз сонда не үшін алдық? Біз, достар, не үшін алдық сонда? Осы негізі, достар, видео түсіріп жатқан кезде звондап қалатындары маған, достар, мүлде ұнамайды. Қазір, достар, біздер бір тактика істейміз. Мынамен былай тұрамыз да. Иә, дұрыс. И анаған секіреміз, достар, анаған. А, жоқ, жоқ, неға, неға, достар, семей көрінді, міне, достар, семей көрінді. Ема, достар, неге бүйтіп қалдық? Неға, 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 неға? Ой, достар, қалай төбесіне қарай шығамыз? А, міне, міне, міне. А, түсіндім, достар, түсіндім. Мен бұны қолдануды уже түсіндім, достар. Мынаны былай басамыз, міне, шықтық үстіне. Мынаған да шығамыз и ананың үстін басамыз, достар. Жете ме екен мынаған? О, достар, жеттім, хорош. Бірдеңке қылып, достар, Семейға жетуіміз керек, себебі мен в общем, достар, до конца сіздер үшін Семейді, Семейге баруым керек. Өйткені сол қаншама донат құрттым. Егер осы донаттарым бекерден босқа кетсе және де ешкім лайк баспаса, болды, достар, мен уже видео түсіргім келмей кетеді, достар, уже настроением түсіп кетеді, достар. Сондықтан тіркелуді міндетті түрде ұмытпаңдаршы, достар, міндетті түрде, достар. Және де осыдан бір сағат бұрын и 1-2 сағат бұрын видео салған болатынмын, достар. Бұл видеоны 1-2 сағаттан кейін түсіріп тұрмын, бірақ қазір салмауым да мүмкін, қазір салуым да мүмкін, достар. Өйткені мен қай уақытта бос боламын, сол кезде, достар, монтаждап салатын боламын. Достар, неге мынау ұшпай жатыр? А, міне, міне, міне. Ой, хорош, хорош, көтеріл. Роблокстон істеп жатқан тегеріп. Ал, міне, достар, міне, азамат. Ей, достар, біз жеп кете алмай кеттік қой. Тоқта, тоқта, түс, түс. А, достар, ана жақтан бастап алу керек. Ал енді алмаймыз, достар. Ева, соңына келдік пе, не, достар? Соңына келдік пе, достар? А, жоқ, жоқ, жоқ. Біз қазір, достар, ей, біз, достар, чекпоинттарды алмасақ, біз, достар, болмайды ғой бізге. Достар, қайта артқа қайтамыз. О, міне, достар, чекпоинт мына жерден. Ой, секіретін ой екен. Достар, мынау неге алынбайды? Или алып қойдым ба? Ой, әдемі. Құрый, інім. Донатер боласың ба? Кел, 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 шығыңдар. Ой, әдемі. Кел, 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 үстіге шығайын, кел. Кел, кел, кел. Кел, кел, кел. Ай, әдемі. Хорош. Мына балам, мына балаға респект, достар. Мына балаға респект. Ой, әдемі. Рахмет, рахмет. Ей, бүйтіп, бүйтіп қашып, қашып, қашып жүреміз, достар, қараңдар. Мынаның үстіне шығамыз. Мынаның ей, ей, бір бірінің үстіне шығып кетті аналар. Достар, біз пайдаланып кеттік, қараңдар. Давай, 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 давай. Әдемі. Достар, қараңдар. Достар, мен пайдаланып кетейін деп тұр ғой мынау. Неге қандай қандай, достар, көрінбей жатыр. Былай, былай қашамыз, қашамыз. Ой, достар, не деген лабиринт. Ой, хорош. Мә, достар, көрдіңдер ма, сендер үшін. Сет салмай қалды, достар, сет. Сет. Қайдасың, сет? А, бәсе, бәсе. Сол 67-нің үстіне мінеміз. Мінеміз, 67. 67. Ай, 67. 67 түсіп кетті ма? Ары қарай, достар, мынамен шықпасақ болмайтын секілді ғой, достар, да, иә. Мынамен шықпасақ вообще болмайтын секілді, достар. Сондықтан міндетті түрде осымен тоқтадан жіберейік и мынаны алайық. И тоқта, секіреміз, қараңдар. Мынаның үстіне міндетті түрде шығып кетуім керек, достар, мен. Мә, мынау да донатер сияқты, достар, мен сияқты көкімбек алып алған. Так, былай, былай. Ой, достар, мынаны негізі ше, біз коинсқа ала аламыз ба карпетті? Жоқ, жоқ, тек қана, достар, донат. Біз сонда мына жақта ақшаға не істей аламыз? Не істей аламыз сонда, достар, түсінбедім. Ей, достар, бұны бұнымен бүйтіп арпалысып жатқанша, бүйтіп шыға салған дұрыс деп ойлаймын. Дұрыс қой, иә, достар, иә? Бүйтіп басамыз, достар. Әне, достар, озып кеттік анадан. Анау бізден, достар, қалды ғой кәдімгідей. Давай, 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 достар. Мә, әдемі. Мынаның үстіне шығамыз, қараңдар, достар. Бүгінгі видео өте қызықты және ұзақ видео болайын деп тұр, достар. Так, давай, давай, шық, шық. Достар, чекпоинт алуды ұмытып кеттім. А, жоқ, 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 ұмытпадым. Алып кеттік, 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 достар. Енді, достар, біздер соңына да сәл жетейін деп қалдық. Мынаған донат құтпасаң, достар, мүлде шынымен шыға алмайды екенсің, достар. Мынаны алайық. Давай деп ұшамыз, достар. Қараңдар, мә, мынаның үстіне шығу керек міндетті түрде. Мә, достар, қараңдар, мынадан шығып кет. Кел, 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 кел. Мынаның үстіне қалай шыққан? А, мынада да, мынада да донат екен, достар. Біреулердің арқасына шығып кеткен мен сияқты қазір. Ей, мынау жынды ме? Келей, достар, мынау кәдімгідей донатер ғой. Анимацияларын көрдіңдер ма, секірген? Достар, бүйтіп қиналғанша, мен былай шыға саламын. Давай, сау бол, інім. Інілерім, достар, артта қалған болатын. Мә, шығып қалып, тез секіреміз және осыны аламыз. Мә, достар, соңына дейін жеттік па, не? Жоқ, 34 екен ғой енді, достар. Енді 34 не екен ғой, достар? Мә, болмайды ғой, достар. Енді 34 екен ғой. Мә, алдағы уақытта, достар, жетеміз қазір по-любому. Ей, достар, мынаны алмай кеттім. Жүгір, жүгір. Уф, естен шығып барады, достар, естен. Достар, кеттік, жалғастырамыз. Мә, мына достар, келеші. Е, достар, екінші частын шығарайын ба? Андай, достар, бір ойын шықты ғой. Андай, аты қандай еді, білмеймін аты. Брейнроттар іздеу деген. Сол брейнроттарды іздеймін. В общем, Канак кезет түсіріпті. Мен де соны қызығып кеттім, мен де түсіремін ба деп. 54, в общем, 54-ін табу керек қой. Давай, давай, шық, шық, шық. Әдемі. Так, достар, бізде емайт 37-сіне келіп қалдық. Бізде өте төртеу ақ қалды, өте аз қалды, достар. Уже арадан, мә, көптеген 10 минуттан асты, достар. В общем, 10 минуттан асты, достар. 10 минуттан әшейін асты ма дедім ғой, достар. О, шықтым, шықтым. Және де неқа аяқта жек алдым ба, достар, мен? Ә, бәсе, бәсе, бәсе. Достар, осындай менің ұмытып кететінім өте жаман секілді ғой, иә. Осылай шығамын и ананы ана жаққа лақтырамыз. Не, лақтырмай жатыр. Жалғастырамыз, в общем. Так, мұнда былай секіреміз и мына жерлерге. Давай, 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 давай. Ей, достар, мына жақтан чекпоинт алуды ұмытып. А, жоқ, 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 ұмытпадым. Достар, бізде екі ақ не қалды. Осының арқасында, достар, біз біраз жерге жетіп алған болатынбыз. Бізде донат болғандықтан, бізде, достар, бізге рахат болды. Достар, бізге жақсы болды, иә, достар, иә. Бізге, достар, жақсы болды ғой. Донат бар, Аллаға шүкір, достар. Сіздер үшін, достар, мен донатымды құрттым сіздер үшін. Сіздер мен үшін лайк басса, лайк басып тіркелсеңдер болды. Достар, мынаны қарасаңдаршы, не ма, қиналып кеттік қой, иә. Мә, жеттім ба, не? Неге қайтып секіремін? Ал, достар, кеттік. Ал, үлгеру керек қалай да болса, достар, қалай да болса. Достар, мына жерге қалай шығатынымды әлі, достар, түсініксіз. Достар, мына жақ қалай шықсақ болады, достар, соны түсіне алмадым. Достар, мынау карпетті сатып алғым келіп жатыр, бірақ донат жетпейді. Бізде 10 донат жетпейді, достар. Донат салып келейін десем, уақыт жоқ, достар. Тез видеоны аяқтау қажет, достар. Так, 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 достар, не істейміз енді? Так, достар, не істейміз, айтыңдар? Ау, осы жерден видеоны аяқтап, достар, жалғасын шығаратын боламын міндетті түрде. Семейға, в общем, почти бардық, достар. Сау болыңыздар. Екінші частын қалдырайын осы, екінші частын шығарамын міндетті түрде, достар, егер осы видео 100 лайк жинаса.